Қазақстанның көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері Дінмұхамед Қонаевтың туғанына 100 жыл. Мерейлі мерекеге орай бүгін Алматыда Қазақстан журналистер академиясының академигі Валерий Айтмұқашұлының редакциялауымен Дінмұхамед Қонаев ұрпақтары дайындаған фотоальбомның тұсаукесері болды. Онда Қонаев әулетінің шежіресінен бастап ширек ғасыр елді басқарып, ғұмыры ел тарихымен тығыз байланысқан дара тұлғаның өмір жолы толық қамтылған. Альбом қайраткер өміріндегі маңызды кезеңдерге сай бөлімдерден құралған. Әр бөлім шағын өмірбаян анықтамасымен басталады. Мұнда Қонаевтың жеке мұрағатында сақталған сирек суреттері алғаш жарияланған. Балалық шағынан бастап отбасы, студенттік және қызмет кезіндегі әрбір сәттері мен ел басқаратын тұстағы суреттері 20-шы ғасырдағы белгілі тарихи тұлғалар мен саяси қайраткерлермен түскен суреттері бар. Фотоальбом 500 данамен шығарылған. Бұл мерейтой құрметіне тарту болмақ. Альбомның соңғы бөлімі көп жайттен хабардар етеді. Онда Қонаев тұрған пәтерде түскен отбасылық мұрағаттағы сирек суреттер, қайраткердің марапаттары мен шетел мемлекет басшыларының берген сыйлықтары, оның жинаған қару-жарақ, оттықтар коллекциясы жинақталған. Тұлға жайында көп жайттен хабар береді.